Сәлеметсіздер құрметті тыңдармандар, сіздердің назарларыңызға тілме тақырыбы бойынша дәріс ұсынылады. Тілменің анықтамасына тоқталсақ, тілме дегеніміз бета-гемолитикалық стрептококктар тобымен шақырылатын, жедел және созылмалы түрінде өтетін, клиникасында интоксикациямен, қызбамен және терінің сирозды немесе сирозды геморрагиялық қабыну түрлерімен көрінетін жедел инфекционды ауру болып табылады. Тілменің этиологиясына тоқталсақ, яғни тілмені шақыратын қоздырғыш бактерияларға жататын кокты флора, яғни бета-гемолитикалық стрептококктар. Олардың негізгі қасиеті факультативті анаэро, сонымен қоса ағзаның ішінде жасырын келетін формаларына айналу қасиеті, сонымен қоса бета-гемолитикалық стрептококктардың бірнеше серотиптері болады, сыртқы ортада өте төзімді және де экзотоксин бөлу мүмкіншілігі. Тілменің негізгі эпидемиологиясы, яғни тілме сырқаты таралу жағынан өте кең таралған. Тілмені негізінен антропонозды ауруларға жатқызады. Яғни адам тек қана адамнан ғана осы ауруды жұқтырып алу мүмкін. Ең біріншіден осы тілмені жұқтыратын адамдардың қатарына жататындар, яғни бета-гемолитикалық стрептококктардың түрлі ауруымен ауыратын сырқаттанған науқастар. Солардың ішіне ангиналарды жатқызуға болады, яғни баспаларды, сонымен қоса жаншау, яғни скарлатина, стрептококты, пневмониялар, стрептодермия және тағы басқа. Сонымен қоса осы тілмені, яғни тілмен таратушысы болып келетіндер, бұл бактерия тасымалдаушылар. Тілменің негізгі таралу жолдары эндогенді және экзогенді болып келеді. Экзогенді таралу жолы, яғни біріншілік тілмелерге сай болып келеді, көбінесе сыртқы ортадан қоздырғышты жұқтырып алу. Көбінесе бұлар ауа тамшылы жолдармен беріледі, сонымен қоса контактілі түрде берілуі мүмкін. Екінші, ол эндогенді таралу жолы, яғни бойдағы бар стрептококктардың қайталап өршуі. Олар көбінесе қайталама немесе рецидивті тілме кезінде орын алуы мүмкін. Көбінесе, яғни осы тілменің маусымдылығы жайында айтсақ, біріншілік тілмемен зақымдану қаупі көбінесе жаз күз айларында. Егер де қайталамалы немесе рецидивті тілме жайында айтсақ, көбінесе күз қыс айларында. Яғни осы тілменің немесе жұқтырып алуы, немесе өршуіне көбінесе стресстік жағдайлар, сонымен қоса акклиматизация, немесе иммунитеттің төмендеуі, немесе жаңағы ұзақ уақыт бойы гормональды препараттарды, иммунитетті басатын препараттарды қабылдау болып табылады. Тілмеден кейінгі иммунитет өте тұрақсыз және өте әлсіз. Яғни жоғары айтылып кеткендей, тілмеде бірнеше серотиптер болуы мүмкін. Әрбір серотипіне түзілетін иммунитет өте әлсіз болып келеді. Сондықтан да тілменің қайталанған жағдайлары өте жиі жағдайда кездеседі. Тілменің патогенезі жайлы айтсақ, яғни тілменің кіру қақпасы, тілме қоздырғышының кіру қақпасы тері болған соң, ол яғни жедел терілік инфекционды ауру болып табылады. Яғни біріншіден кіру қақпасы ену арқылы
контактілі жолмен немесе ауа тамшылы жолмен енген кезде ол өз бойындағы токсиндерді бөледі, яғни экзотоксин және эндотоксин. Сон салдарынан науқастарда әр түрлі интоксикациялық құбылыстар байқалынады. Мысалы үшін дене температурасының жоғарылауы, әлсіздік, бас ауру, табеттің төмендеуі және тағы басқалары. Сонымен қоса тері жабындысы жағынан жергілікті өзгерістер пайда болуы мүмкін. Яғни сондағы экзотоксиндері салдарынан терідегі әр түрлі, яғни эксудаттардың жинақталуымен сипатталады. Соның салдарынан, яғни клиникасы жағын айтатын болсақ, яғни терінің өзгерісі жағынан негізгі тілменнің төрт түрін ажыратады. Біріншісі ол эритематозды, екіншісі эритематозды геморрагиялық, үшіншісі эритематозды булезді, және төртіншісі булезді геморрагиялық. Жалпы алғанда тілменнің қосымша жүктемесіне, яғни сонымен қоса біз жеңіл түрін, орташа ауыр түрін және ауыр түрін ажыратамыз. Сонымен қоса тілменнің біріншілік түрі, яғни осы сырқатпен ең бірінші ауырған науқастар. Сонымен қоса қайталамалы түрі, яғни бірінші ауырғаннан 2 жылдан астам уақыт өтсе, және де локализациясы басқа жерде болса. Бұны қайталама тілме деп атаймыз. Және де рецидивті түрі. Рецидивті түрі дегеніміз, бұл жаңағы біріншілік ауырғаннан сол локализацияда тілме қайтадан өршісе, немесе 2 жылдан аз уақыт кетсе. Ол кезде біз рецидивті тілме деп айтамыз. Сонымен қоса таралуына байланысты тілмені жергілікті түрі деп бөлеміз, және де жайылған түрі деп бөлеміз. Жайылған тілмен өзі бізде миграциялық деп бөлінеді, немесе метастаздық деп бөлінеді. Клиникасына тоқталсақ, яғни тілменнің клиникасы инкубациялық мерзімнен басталады. Инкубациялық мерзімі бірнеше сағаттан, ең көп дегені 5 тәулікке дейін созылуы мүмкін. Ең біріншісінде, яғни инкубациялық кезеңнен кейін бізде продром кезеңі басталады, яғни продром кезеңіне бізде интоксикациялық көріністер тән боп келеді. Жаңағы температураның жоғарылауы, кей жағдайларда 40-қа дейін жоғарылауы мүмкін, науқастың әлсізденуі, ен жарылық, басының ауырсынуы, сонымен қоса бас айналу, тәбетінің қашуы, жұмысқа қабілетінің төмендеуі, және тағы басқа интоксикациялық көріністер көрінуі мүмкін. Өршу фазасында жергілікті терілік өзгерістер байқалынады. Яғни терідегі жаңағы аталып кеткендей әртүрлі ошақтар түзілуі мүмкін. Сонымен қоса, яғни тілменнің әртүрлі формасына өзіне тән ерекшеліктерді де ажыратуға болады. Мысалы үшін, тілменнің эритематозды түрі. Эритематозды түрі өз атына сай, яғни терідегі қызару ошағы болып келеді. Эритема дегеніміз, яғни тері бетінен сәл ғана шығыңқы болып келетін, диаметр 2 сантиметрден көп болып келетін біріншілік терілік элемент. Тілме кезінде эритемалар сәл шығыңқы болып келеді, сал тіннен айқын ерекшеленеді, яғни шеттері айқын болып келеді, кей жағдайларда оны географиялық карта түрінде деп атайды. Сонымен қоса эритема айқын қызарған болып келеді.
яғни от жалынына ұқсас болып келеді. Ең біріншіден қызару ошақтары қышу мүмкін, сонымен қоса кейіннен айқын ауырсу мүмкін. Сау тіннен айқын ерекшелінеді. Яғни сау тінмен қабынған тінді ұстаған кезде эритема беті, яғни эритема бетіндегі температура айқын жоғарылаған болады. Екінші, бізде эритематозды буллозды формасына жыватсақ. Яғни буллозды форма өз атына сай қызару аймағы бетінде булалардың шығуымен сипатталады. Яғни була дегеніміз үлкен көпіршіктер, бұлар да біріншілік терілік элементтерге жатады. Яғни булалардың ішінде сиррозды сұйықтық болып келеді. Артынан осы булалар өздері жарылып, эрозияға ұшырап, кейіннен қабыршақтанып қайтуы мүмкін. Тілменің үшінші формасы буллозды геморрагиялық. Бұл жаңағы эритематозды геморрагиялық формасының ерекшелігі булалардың ішінде фибрин қосылған, яғни қан болу мүмкін, яғни геморрагиялық сұйықтыққа толы болу мүмкін болулар. Бұлар да артынан өздері жарылып, эрозияға ұшырап, қабыршақтанып, артынан қайтуы мүмкін. Және тілменің төртінші формасы бұл эритематозды геморрагиялық форма. Эритематозды геморрагиялық форма, яғни бұлар біріншілік эритематозды формасынан, эритематозды буллозды, немесе буллозды геморрагиялық формасының артынан даму мүмкін. Яғни өз атына сай қызару аймағында геморрагиялық қан құйылулар болуы мүмкін. Яғни бұлар да артынан өздері із қалдырмай қайтуы мүмкін. Осы жаңағы терілік элементтер көбінесе бетте, аяқ қолдарда, денеде кездесуі мүмкін. Сирек жағдайларда олар жаңағы жыныс мүшелері ағзаларында кездеседі. Асқыну жағынан айтсақ, көп жағдайларда бұл инфекционды токсикалық шок, немесе абсцесс болуы мүмкін, немесе жаңағы тромбоэмболия, септикалық жағдайларға әкелуі мүмкін. Тілменің диагностикасы. Тілмеге диагноз қою үшін жаңағы клиникалық көрініс пен эпидемиологиялық анамнез жеткілікті. Яғни, егер де біз тілмеге сай клиникалық көріністі көретін болсақ науқаста, яғни эпиданамнез жағынан науқастың жаңағы осы сырқатын суық тиюмен немесе қасындағы жұқпалы аурулармен ауырған науқаспен контактіде болғанын, яғни ангинасы бар науқаспен, немесе пневмониямен ауырған науқаспен, немесе стрептодермия көрінісі бар науқаспен контактіде болса, яғни біз көп жағдайда клиника-эпидемиологиялық жағынан тілмеге диагноз қоюымызға болады. Оған көмекші ретінде бізге жалпы қан анализі келеді. Яғни тілменің өзіне тән арнайы лабораторлы өзгерістер болмайды. Яғни жалпы қан анализінде біз көбінесе бактериалды флора болған соң, жалпы қан анализінде біз лейкоцитозды байқауымызға болады. Яғни лейкоформуланың солға жылжуын көруімізге болады. Сонымен қоса сойының жылдамдауын көруімізге болады. Тілменің салыстырмалы диагностикасы көп жағдайда жаңағы абсцестермен, флегмоналармен, яғни тромбофлебитпен, әртүрлі дерматиттермен, эрезипилоидпен және буллозды формасы жаңағы сібір жарасымен жүргізіледі. Яғни біз жаңағы айтқандай тілменің
өзіне тән төрт формасы, эпиданамнезы, бізге осы басқа да аурулардан осы тілмені ажыратуға мүмкіншілік береді. Тілменің емі, яғни тілме жынағы айтылып кеткен сияқты бактериалды инфекция болған соң, оның негізгі емі антибактериалды терапия болып келеді. Стрептококтар бізде көп жағдайда пенициллин тобына, цефаласпориндер тобына, тетрациклиндер тобына өте сезімтал болып келеді. Сондықтан да біз терапияны осы антибактериалды препараттармен жүргіземіз. Сонымен қоса біз жергілікті, жергілікті терапия қолданамыз, яғни олар түрлі жаңағы повязкалар, тануларды жүргізімізге болады, әсіресе бульозды формасы ашылған кезде. Сонымен қоса физиоем жүргізуге болады, асқынған жағдайларда оперативті ем қолданылады. Сонымен қоса біз дезинтоксикациялық терапия жүргіземіз, яғни науқаста айқын интоксикациялық көріністер болған кезде, басында оральды түрде, артынан инфузионды түрде жаңағы дезинтоксикациялық терапияны жүргізуге болады. Сонымен қоса патогенезінде қабыну болған соң, біз патогенетикалық, яғни қабынуға қарсы препараттарды беруімізге болады. Сонымен қоса симптоматикалық, яғни кей жағдайларда температураны түсіретін препараттарды, кей жағдайларда яғни ауырсынуды басатын препараттарды да беруімізге болады. Тілменің болжамы жиі жағдайда қолайлы болып келеді. Біріншілік тілме жаңағы айтылып кеткендей, кей жағдайларда қайталамалы түрде, немесе рецидивті түрде қайта өршуі мүмкін. Өлім өте сирек жағдайда кездеседі, яғни әртүрлі асқынулар, немесе екіншілік аурулар қосылған жағдайда. Тілменің, яғни алдын алуы және диспансеризациясы жағынан айтып кетсек, көбінесе жаңағы диспансерлық есепке үш топтағы науқастар алынады. Яғни бұл біріншісі, егерде соңғы жылда кем дегенде тілме өршуі 3-4 рет қайталанған болса. Екінші топ, яғни қайталанудың айқын маусымдылығы анықталған жағдайда. Және үшінші топ, болжамы қолайсыз қалдықтар қалған жағдайда. Яғни тілменің өзіне тән профилактикасы, яғни пенициллиннің пролонгирленген әсері бар вициллин 5 препаратымен жүргізіледі. Яғни бірінші топтағы диспансерлік бақылаудағы бірінші топ адамдары үшін вициллина профилактика бізде 2-3 жыл бойы вициллин 5 препаратының 1,5 миллион бірлік есебімен, яғни 3-4 аптада бір рет жыл бойы жүргізіледі. Яғни жыл бойында үздіксіз жүргізу қажет. Диспансерлік есептің екінші тобындағы адамдар үшін, яғни маусымдылық анықталған жағдайда, осы маусымдылық басталар алдында бір ай бұрын вициллин 5-пен профилактика басталынады. Бұның профилактикалық дозасы 1,5 миллион бірлік, яғни тәулігіне бір рет бұлшықетке салынады, 3-4 ай аралығында, яғни жыл сайын жүргізіледі. Жыл сайын және жыл бойы үздіксіз жүргізіледі. Вициллин 5-тің курстық дозасымен, яғни 3 апта аралығында 4-6 ай бойы жүргізіледі. Назарларыңызға көп рахмет.